Ассаляму алейкум, азиз телесержилер, студияда мен Лиля Веджа Чалышам. Бүгін бөле малюматлар хаберлер программымызда тақдим етіле. Русия Федерация премьер-назиры Дмитрий Медведев Истанбулда ачылған Қара Денис иқтисади ишбірлік тәшкілаттың саммитіне тешриф бұйырды. Кездерде 239 реабилитирген қоранта яны участкаларını алып, якын ярада НДО севлерінде әлелер иле топланacaqtır. Русияның 10 федераль университет векілері Қырымға келділер. Бүгін ет Қырым федераль университеті ве Қырым муиндистик педагогика университетінен елбасшылары иле көрішті. Кезлевде Исмаил Бей қасабасында яздың сонында яны модуль спорт зал пейда олacak. Русия Федерация премьер-назиры Дмитрий Медведев Истанбулда ачылған Қара Денис иқтисади ишбірлік тәшкілатының саммитіне тешриф бұрды. Акимет рейсі Русия етінің башы ола. Лютфи Кирдар Конгресс мерkezінде иқтисади ишбірлік тәшкілатының саммиті көрушівінің иштиракчы мемлекетлер етлер елбасшыларына Түркия башақны Режеп Тайып Эрдоган селямлады. Берабер фото чекув мерасынден сон девлет елбасшыларының ве премьер-назырларының көрушіві олып кечежек. Бұнда аңғары көрушів иштиракчылары сабалық девамында субъект кечірілжеклер. Саммитның диққат мерkezінде бір sıra сөйлер тура. Дмитрий Медведев өз зиреті черчевесінде Түркия елбасшысы Эрдоган, Молдавия башы Игорь Дадон ве Түркияның баш назары Бинали Йылдырым или көрішіжек. Айпетри тегінде қанунсыз олған объектлерінің гонулы дағытылмасы бүгін башланды. Дегер объектлерде демонтажда башланмады. Яқын вақытларда Айпетрида 40 қанунсыз объектлерінің йоқ өтілуі да бекленілі. Оларының сайыплері өз расызлығы или өз тижари ерлеріні бошаталы. Мы понимаем, что в данном случае больше этот вопрос разыгрался как политическая карта. Здесь в том числе люди играли и органы власти на межнациональных отношениях. Но сегодня, благодаря вот такому взаимодействию плотному, я хочу в первую очередь, еще раз говорю, обратиться и сказать спасибо тем, кто здесь торговал непосредственно. Люди, понимая свою ответственность, в том числе пошли нам навстречу. При этом, конечно, со всеми предпринимателями работали местные органы власти. Всем предложена определенная альтернатива. С каждым практически в режиме ручного управления были проведены беседы на возможность предоставления альтернативных мест и в местах проживания непосредственно в тех городах, где люди живут и работают, и в том числе в зоне Большой Ялты. Мескен участкалар или бағлы наразылық ақсалар суаления ечізілуф yolunda. Кезлевде 239 реабилитирленген қоранта яны участкаларына алып, яқын ярада енді осевлерінде айлелер или топланacaqtır. Бір чоқ ел девамында беклеген халық девлет ярдымынен арзусына қавышты. Яшылық массивінде 25 ярымдан бейді гектар топрақ бар. Майыс егірімісі кезлевлелер үшін ақықы байрам чүнкіне айет адет ерін алды. Ве айны шықуну кезлевлі қоранталарының тақвимлерінде да чоқ елар девамында байрам күні кібі қайдетілежек. Участкалар иле бағлы хайырлы хаберні вевесиқаларының дарқатылуыны Девлет Дума мебуссы Руслан Бальбек Шереф иле беджерді. Девлет органлары шымдеки заманда гражданларының аятларыны қолайлаштырылмақ ве оларының абаданлаштыруыны юкселтмек үшін çalışшалар. Инсанлар бұны көрелер ве білелер ки елімізден келгенімізні япарық деп білдірді мебус. Мы наконец-то развязали вот тот клубок проблем, который оброс спекуляциями, когда людей 10 лет держали на полянах протестов многочисленных, извлекали из этого политические, экономические выгоды. И можно сказать, что вот мы по крупицам, вот такими шагами возвращаем доверие людей по отношению к органам власти, к друг другу. Потому что, вот, к сожалению, все 10 лет люди были заложниками, когда по своему разумению продавались там земельные участки, организованные группы, где было слияние с органами власти. Естественно, эти злоупотребления в первую очередь били по самим участникам полян протеста. Ерлі сәкенлер бақт көз яшларыны тұтып оламадылар. Умутым сонды аттахаял етмедім. Ама шымды енгізлі арзуларым біле керчек олды. Пайляшты Лейля Усейнова. Я плакала от радости, что так все торжественно, все так красиво. Когда я увидела столько народу, которые за нас переживали, за нас хлопотали, которые
не подвели нас, на которых мы надеялись, которым мы верили, понимаете? Огромное до небес спасибо тем, кто за нас хлопотал. Особенно Руслану Исмаиловичу Бальбеку. Девамлы 11 ел Мавиле Хусейнова участкасыны беклеркен оғлының құрантасы иле учодалы квартирада яшамаға мечбур еді. Шымды қуванам, әнді торунларым меннен берабер бұйық evde yaşayacaklar, деп білдірді Мавие ханым. Жүрегім аузымдан шығacak дейлер, татарша айталар. Бек сау болсынlar, bütün біздің нелеріміз, башлықларымыз, епсілеріне берекет, мәмбетлік, ең өтіп жылағым келеді. Сау болыңыз, байталмын, жүрегім тұтар енді, сау болың. İnsanlarga bedava участкаларını беруі Cumhuriyetimizin başı Sergey Aksyonov, Devlet Duma mebusu Ruslan Balbek, Rusiya prezidentinin Ogunde Milletlerara Şurasının azası Eskender Bilalov, Devlet Milletlerara Komitetinin yolbaşçısı Zaur Smirnov ve Kezlev şehir memuriyetinin kol tutuvu ile yapıldı. Bu участкаларını Kırım Tatarlar şimdi de gildi, daha çok yıllar evvelsi almağa gerek edilir, dedi Eskender Bilalov. Men isterim şu toprakta bir yaxşı dülber şu insanlar üyler kursun. Üylerde yaxşı bir bayramlar, toylar olsun. Yaxşı Kırım Tatar balaçıkları da olsun. Öyle bir niyetim var. Endi bu yer narazılık aksiya meydançığı değil, bu massiv ve insanlar mında baklı olacaklar. Mında camiye içinde yer ayrıldılar. Kaydetti ki Kezlev Memuriyet Başının muavini Elmar Mambetov. На сегодняшний день на участке 25,6 гектара расположено 246 земельных участков. 239 вошли в реестр граждан, сформирована была полностью процедура, внесены изменения в АИС, и сегодня мы распределили 239 постановлений о предварительном согласовании на выдачу земельных участков в собственность. İnsanların arzusunu gerçekleştirilmek, yani onların ellerine çok beklenilgen участкалар hakkında vesikalarını vermek kuvançlı ve heyecanlı bir duygudur. Mında Ukrayna vakitindeki zorluklar ve spekülasyalar olmayacak. Vatandaşlarımız öz evlerinde endi tınç yaşayacaklar. Yaşlık masivinde yakın arada balaban evler olacak. Azbarlarda ise balalar sesi yankıracak. Emindir Ruslan Balbek. Ayşe Шулакова, Рамазан Аливапов, Millet için. Сыныржылар идаресінің қадимлері Қырым Жұмхурия территориясына гизли шекілде арби едек алып кірсетмеге істегенлері тоқтаттылар. Армянск Кечув ноқтасына Одесса шәрінден Русияге кірмек үшін енгіл Mercedes-Benz арабасы келді. Дүмен башында Украина ватандашы. Машинада Силявия арби едеклер бармы деген сөйлге мен жауап берді. Ләкин гумрюкчелер ile берабер кечірілген Бақув кетішатында иномарка машинада арби едеклер топланды. Олар тахминлерге көре травматик пистолетке келіш. Макаров чешіті пистолетіне резна пулялы 9 мм әлі патроны Одесса сакені арабанын юг бөлігінде алып кечіпмеге ниет етті. Сөбеттен сон тапылған арби едіклер Қырым Гумрюк идаресіне тәслім етілді. Әнді олар экспертизадан кечмелілер. Русияның 10 федераль университет векелері Қырымға келділер. Бүгін Eyet Қырым федераль университетінің yolbaşçысы ile көрішті. Топланғанлар ішбірлікнің чәреве yollarını müzakere еттілер. Али оқу yurtlarının yolbaşçıları клуб 10 mevzuda müşavire çerçevesinde көріштілер. Tafsilatlarını bizim muhbirimiz Alime Kaybulaeva біле. Федераль университетлер арасында Бахны инкишаф етув университетный инновацион шекілді идари етув чешет амелият. Емде али оқув юртларының милли техники тешебесінде иштирак етув тәжірибесі. Университетлер yolбашчыларының бірінші мушавересінде бұл ведигер суаллер музакире етілді. Казань федераль университетінің ректоры Ильшат Гафуров қайдетті ки оларның али оқув юрты Қырым федераль университетінің инкишаф етілмесіне ярдым етмеге азыр. Олар бұл университет келечекте бұтын Қырым бойынша рақыпликке мұнасип olmasını isteyler. Мы здесь готовы подставить свое плечо, поскольку biz mındamız ve yardım etmeye hazırmız. Çünkü ne kadar para ayrılsa da bugünkü günde o az olacak. Onun için biz birbirimizge kol tutup bakışıyla gitmek gerekmez. Demek bazı tetkikler Kırım Federal Üniversitesi'nin teritoriyasında, bazıları ise Kazan, Sibir üniversitelerinde geçirilecek. Hem de biz hoca ve studentler ile almışacağımız. Muşaveride Санкт-Петербург Devlet Üniversiteti'nin vekilleri de iştirak ettiler. Olar kütlevi açık online kurslar көрсетілмесini teklif ettiler. Bu derslerini geçken son studentler teşkirovunu geçip sertifikatlarını elde edecekler.
Онлайн-курсы предполагают не просто, что... Онлайн-курслар тек узақлықта базы малюматларны дінлемек дегілді, толу шекілде вазифелерні бежірмесі ве аттестациядан кечірілмесіні фарз ете. Бұл жиди иштір, яғни бізде оқыған 100 студенттен тек 40 инсан бұл сертификатларны елде етелер. Чүнки олар тешкеруден сон аттестациясыны берділер. Али оқув юртларының елбашчылары қайдетелер ки бөле бірдемлік мұшаверелеріні сықча кечірмек керек. Біз оларының нәтижесінде насыл университет базы зенатлар бойынша көчлі базыларына есетірішмақ керек олғанны аңлайчамыз. Алимия Кайбулаева, Всеволод Матросов, Миллет Ичун. Бұндан ғайры бүгін Қырым Университет педагогика университетінде ректор веуджалар тақымы Қазан федераль университетінің ректоры Ильшат Гафуров еле көрішті. Мерасым дискуссия шықылінде олып кечті. Қырым Университет педагогика университетінің оджалары Татарстанда қоланылған технологиялар ақта сұра білділер. Бұл ақында Нариман Тарсинова тарифаты. Қазан федераль университеті Русия Федерациясының 5 ең гүзел университетлерінің сырасына кіре. Оның ректоры Ильшат Гафуров 2014 сенесінің апрель айында Қырым Али оқу юртларының ректорлары еле көрішті. Бұл вақытта ішбірлік ақта қарар қабыл етілді. Русияның ең рахбетлі университетлерінің бірысы еле ішбірлік тұтмақ Қырым Жұмхуриятының университетлері үшін пек мұйымдыр. Готовы предоставить возможности все, что у нас есть, готовы обучаться, что есть у вас, поскольку и вы, и мы являемся центрами подготовки специалистов, обучающихся на родном языке. Так, других все равно центров нет, и ответственность на нас. И на нас за это, если мы не очень хорошо делаем, региональные власти будут критиковать, поэтому нам приходится Казанскому университету и вам конкурировать в целом по стране, конкурировать в мире и при этом решать все проблемы, которые и те вызовы, которые попадают на те регионы, где мы с вами локализуемся. Шындыки вақытта Қырымда үч тіл ақта қанун бар, ама мектеплерде ве университетлерде ана тілде оқуны шу вақытта имкансыз, чүнки ой сасы бойынша Қырым татар тілінде ожалар аз. Бұл себептен бүгін Қазан университетінің ректорына бұл суал бойынша КМПУның ожалары суал берділер. Они обучаются на русском языке у нас. А вот со 2-3 курса республика доплачивает по 15 тысяч рублей в качестве стипендии людям, которые желают потом идти в национальные школы. Да? И дальше они начинают получать дополнительное образование по языку, а базу практики, педпрактики, уже проходит в специальных лицеях, где физика на татарском языке. Но он обязательно потом должен 3, 4, 5 лет, как в договоре написано, отработать в том лицее, куда его направляет Министерство образования и науки Республики Татарстан. Русия университетлері или ишбірлігі Қырым университетлері үшін яны имканлар бере, олар алимтетқы кішіні түзетмек ярдым бере деп қайтетте Қырым Университет педагогика университетінің ректоры Ченгиз Якубов. Для нас, скажу вам откровенно, данный университет является, наверное, примером в области формирования не только образовательных программ, а в области формирования, значит, сохранения своей, будем говорить, такой, ну, может быть, несколько национальной идентичности, но при всем при этом, находясь, естественно, в пространстве Российской Федерации, они повышая уровень свой, повышают и уровень всей страны. Шындыки вақыта Қырым Университет педагогика университеті янында полиэтник меркезі құрула ози маневи медини тасил меркез оларық чалышачақ, ама миллиали оқув юртының инкишафы үшін дегер Русия университеті еле ішбірлік керек. Қайтеті Қырым Девлет Шурасының рейс муавины Ремзи Ильясов. Все то, что новейшее достигнуто в Татарстане, о чем я говорил, в том числе и научные достижения, в том числе и инновационные достижения, это IT-центры, иннополисы, целые города, которые идут на развитие, как говорится, новых технологий, науки. Надо перенимать. Не надо тратить время, чтобы что-то тут создавать, а есть готовы и с нами готовы поделиться. В том числе и в сфере образования, в том числе и в сфере социологии, будем говорить так, культуры. Тедбір сонында Қазан федераль университетінің ректорына Девлет Думасының мебусы тарафындан Қырым Әли пунктының тарихи адлары еле китап бағышланды. Бұндан ғайры университет реберлігі адындан ректорына Қырым татар милли урбаларында қоқлалар әдейі етілді. Нариман Тарсинова, Умер Мустафаев, Миллет Ичун.
Жамаланын менеджері Ерже Ост Қарбабасының женазесіне кележек ме яда жоқ хақында мәлімат бермеді. Евровидение 2016 ер ярышының ғалибі бүгін Ост Қарбабасының вефат еткені ақта білдірді. Женазе намаз Қырымда Күчік Өзен көңде олып кечті. Бұнен берабер Ерже Өзі Қырымға кележек ме яда жоқ оледі белгілемеді. Бақчысарай қасапасында Улусала яны Синапная көңде көйдешілер көрушуы кечті. Бұерде қадими Қырым татар көңде доғанлар ве оларының әжидатлары топландылар. Бөле тәдбірлер әнді ань-аневи олды біздің телевизион тақымымызда бұл көрушівде болынды. Энді 20 ел девамында майыс айының сонки жұмартесі күні Улусала көңде доғанлар бұл көйде топланалар. Бұл сеферде Улусалылар Рамазан айы арфесінде баба деделерінің қатырасына андылар. Көрішівлер қатыра бедісінің янында өткеріле. Бұл ерде 200-ден зияды Улусала сакины партизанларға ярдым еткенлері үшін дефін етілген. В это время партизаны сумели. Шубахытларда көйдетік хартлар, хадынлар ве балалар қалды. Оларны темезлер деп тушындық. Немселер көйдешлер партизанларға ярдым еткеніне пек ачуланғаныны üçün 200-ден зияды ерлі сакинны топлап эпысыны яқтылар. Юруп олмағанларны оларны евлерінден яқтылар. Бұтын көй яқылған еді. Көйнің тарихи серлевалы улу яни буюк сала, амма сала сөзінің тәржімесіні біркімсе бөлмей. Ления Сетьягияева айта, өз туған топырағына келгенде оның юрегі ағыра. Мұнда оның қартанасы көмілген. Оларның қорантасында женктен евел 11 бала барыды. Шының үшін бұтын бұл тамырларнен бағлы. Біздің көйде бек çox трагедия, бек женк мұнда бек сильный олды. Бек, адамларымыз да, мұнда яшаған адамлар, бек воинский воевать еттілер. Бұтын кімні қолына неме алып болалған сойы, епсі партизанда. Бізді евіміз анау байырны түбінде бізді ев. Оның үшін анам, бабам постоянно партизанларға отмек пішіріп ташы еді. Джеврия Абдураманова 4 yaşında olғанда оларның қорантасыны көйден Алманияда сүргін әттілер. Бұндан сон олар Өзбекистанға түштілер. 95-ші сенесі Джеврия қартана ана юртына қайттым. О ағыр күнлері шымдықы заманға же көз яшларынан қатырлай. Как же Қырымға келмейден? Қантарта. Я помню, бірінші сефер мен Ферганадан просто нетіп отпусқа келгенімде, мұнда келмен едім Бақтысарайға, шынты біз Бақтысарайда отырамыз. Келдім, түштім енді Симферопольге, андан шықтық автобуснен неге Евпатория күтеміз. Саққа келген сон абле бұтын алчачық деңіз күте. Өзімде пенжере янын отыр екенім, ағлай. Так я ехала. Бүгін Улусала фажиясындан 73 ел кечкен сон, оның федалары ұнытылғаны жоқ. Бұл көйде доғанлар, оларының балалары, ветурунлары әр елмында топланып, еля қолғанларының қатырасына дуалар оқуйлар. Бөле қара сайфилер ишбір халқының тарихында олмасын. Лилевиджат Акембекиров, миллет үшін. Екатерина бақчасында атқа меню фадлы қадими мерасым кечірілді. Бұл байрам казакларының ескі мерасиміне бағышлана. Урфадетлер, тарих ве фольклор вастасылы яш казакларға ватанға севгашлана. Қалған тәпсілетлар левхамызда. Атқа менуф мерасымы yüzdeje yıllardan beri belli. Kazaklar ona oğlançıq 3 yaşını toldurğanda keçireydiler. Bu ede bugün de yaşay, çünkü bolacak Xorçalayıcının birinci sınavı. Tamırlarının bağ tuvğan Urf adetler ile birleşuf pek mühimdir. Hem de balalar özlerini büyükler ile ten duyalar. Я очень рад этому. Готов к защите Родины, дома и Отечества. Продолжаю я род казачества в своей семье. Kaydetmelik yağbiceti böyle merasim birinci keriye keçireli. Kırım civar Kazaklar Cemiyeti'nin atamanı Vazim Lovchenko kaydetti ki böyle tarihi anneanneler yaş Kazaklarga kuch bere. Böylelikle onlar büyük umurge adım atalar. Hem de ataman айтқанына көре böyle bayramlar Yarımada'da milletlerara muhabbetliğini kayveliştiriyor. Я всегда говорил, что не казаки делали границы, и всегда казаки жили по границе Великой Российской империи. И у казаков часто родственники, кунаки, были представителями другой веры, другой религии, других национальностей. Это нет грани между нормальными людьми, нет разницы между нормальными людьми, какой бы национальности ни был. К тому же в нашем многонациональном Крыму, где проживает более 100 национальностей, я считаю, что такие вот праздники
должны быть скрепляющим элементом ради мира, дружбы. Я хочу, чтобы мои дети с вашими детьми жили в мире, под мирным небом. Это как бы наша основная главная цель. Русское единство адlı региона Рад Джимиет Ишклятның рибері Елена Аксеновның фікіріне көре, Русия Федерациясы медини ве дини анелеріні сақлап құлавына айры дихат айра. Япысы меледлер ве чешіт дини конфессиялар векелері барышықта ве муабетлікне яшығынлары бұ мемлекетіміздің күчудыр. Я считаю, эти мероприятия очень важны, потому что очень важно сохранять нашу культурную, духовную традицию. И Россия, на мой взгляд, сильна тем, что мы все такие разные, мы все имеем разную культуру, даже разное вероисповедание, и все-таки мы вместе, в этом наша сила. И когда люди передают традиции своих предков своим детям, это всегда интересно и приятно смотреть. Я только за. Байрам программасында эмді иджади казак коллективлері соло ижрачылар чықышта болындылар. Бұтын күн дивамында Екатерина башасында эснафлар ярмалығы кечті, чешіт маллар тағдым етілді. Безетірген құтылар, тақтачықлар, дудуклер ве емшақ ойынжылықлар. Мұнда эмді милли казак емеклерінің дадыны бақмақ мүмкін еді. Асан Абибулаев, Умер Мустафаев, Милет телеканалы. Кезлевде Исмаилбей қасабасында язының соңында яны модуль спортзал пейда олажақ. Бұл ақта шыр идманчылары еле кечірілген Курушев кетішатында Девлет Думаме бұсы Руслан Бальбек хабер етті. Қасабаны бір мескен ерге спортзал программасына қошмаға қарар алынды. Тәфсилатлар Невбетті Келевхамызда. Исмаилбейдегі спортсалон 20 жылдан evvel құрылды. Бұл елар девамында спортзалдан бір қач спорт ұстасы ве сербест күреш бойынша чемпион чықты. Ескі бинада идман етмек үшін сув, санузел ве электрик кебі ади шаретлер yok. Қыранлықта балалар чырақлар яқып идманлар кечерелер. Спортсалонға 200-ге яқын спортчы қатнай. Идманчы Яшар Муратов айтқанына көре, олар бүтін қасаба еле бірлікте яны спортзал ақта арзу етелер. У нас даже в школе нету своего спортзала. И отдушины. Для этого является вот этот небольшой зал, потому что здесь дети занимаются и акробатикой, и борьбой, то есть что нельзя делать там. Шымдеки спортзал идмалары чон ичте келишмей. Күреші чон матларны төшемеге ер етішмей. Дамдан суваха диварлар яваш-яваш жықыла. Капиталь тамир кечірілмесі де мақсатқа уйғын дегіл. Девлет Думаме бұсы Руслан Бальбек айтаки. Идманчи векезлев шер мемуриет башының муавины Эльмар Мамбетов или бераберлікте бұл объектны бір мескен ерге спортзал программасына қошмаға қарар алынды. Руслан Бальбек бір авто девамында ишлерінің лейхасы ве yol харитасыны ишлеп чықармаға авали етті. Мебус исе осне бетінде меценатыле куруджилык акта анлашачагыны вады етті. Уже в процессе отработки этого вопроса с администрацией города, в части выделения земельного участка, с спортсменами, с родительским коллективом будет создано техническое задание, где будут учитываться все потребности и интересы спортсменов, родителей, администрации города. И вот как бы мы определили вот этот земельный участок, который находится за мной. И будет, я думаю, к концу августа уже здесь спортивный зал, который вот с радостью встретит наших первых спортсменов. Сербест күреш бойынша идманчы Яшар Муратов кувана. Энді кезлевлелер нормаль шарейтлерде спорт иле оғрашып олурлар. Бүгінгі күнге бір мескен ерге спортзал лейхасы бойынша Қырымда енді 2 яны спортзал чалыша. Майысының сонында судақта спортсалон құрылмасы планаштырыла. Айша Шулакова, Рамазан Аливапов, Милет Ичон. Милет йылдызы вокаль шоуның да бір кастингы Сейтлер районында кешті. Қасабада тарихында бұл кебі ярышларының открылмесі ilk сефер олды. Векершіктен де ерлі сакенлер арасында бұйық рахбетіні қазанды. 40-тан зеде иштиракчы девамлазырлық ве Қырым татар эстраданың ең яқшы ерлары. Бұның әпсі Сейтлер районында кечірілген кастингте көрмек мүмкін еді. Эминлікнен айтмаға мүмкін ки бұл районда Милет йылдызы проектіні сабырсызлықнен бәкледілер. Ерлі истидатлар керчектен де сер жюри азалары ве эпсі тақымның дықатыны башындан желпетіп, соңына же тұтып қалдырдылар. Туған ер ақында арқадашлар ве яқынларға севгі ақында түрлі тілерде ерлар 2 сааттан зеде санада яңғырадылар. Насиба Умарова турк тілінде ерні ижра етті.
Миллет йылдызы проекты оз истидатны көстермек ве усталарындан тефселерні алмақ үшін гүзел фырсатны бере. Бойле имканнен файдаланы Песферена Феева севдім сенадлы ерні тақдым етті. Кызның білдіргеніне көре пек эйджанланды, бір қачыл эвелсе бойле дuygularını оэнде исетті. У меня был довольно неприятный момент с татлысесом, с таким конкурсом. И все-таки детская какая-то, может быть, обида, может быть, травма. Она не позволяла мне долгое время петь. И буквально переборола себя и пришла. Миллет йылдызы кастинглері энді Керич, Кефе, Ислам Терек, Ақшайх ве башқа қасабаларында кешірілді. Ләкин истидатлар қыдыруы әп девам етмектен невбетеке кастинг майысының 27-сінде Қарасу базар шәрінде кешірілежек. Әр вақыт хабердар олныз ве Қырым татар эстраданың яңы йылдыз олмақ фырсатына қачырманы. Алимия Кайбулаева, Асан Зивадинов, Миллет үчүн. Шымдылык bu эпосы малюмат яны вақалар ақында дайма хабердар олыныз ве саат 20:30 кележек хаберлер информацион программасына Асан Абибулаев еле қачырманыз. Біз әле олыныз сағылтын қалыз.